Түркістан Кентаудың жерасты су көздерін пайдалану жобасы іске асады. Түркістан облысы мен Түркістан қаласын ағын сумен қамту бағытында тағы бір жоба қолға алынды. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев аталған жобаны жүзеге асыру барысын қадағалау үшін Кентау қаласында жұмыс сапарымен болды. Соңғы кездері Кентау қаласындағы шахталарда жерасты су көтеріліп, қалаға аздап қауіп төндіріп жатыр. Соның әсерінен қаланың кейбір аймақтарының жері төмен түсіп, ойық жерлер пайда болуда. Бұлай жалғаса беретін болса, апатты жағдай туындауы мүмкін. Сол қауіптің алдын алу және ол су көздерін Түркістан мен Кентауды көгалдандыруға пайдалану мақсатында облыс әкімі Өмірзақ Шөкеевтің тапсырмасымен тың жоба қолға алынғалы отыр. Жоба бойынша бұрынғы шахтаға түсетін ғимараттың ішіне 4 суарғыш орнатылып, Кентаудағы саябақта орналасқан бетонды арыққа құю арқылы қала іші мен арықтарға су жүргізу көзделген. Жоба жүзеге асқан жағдайда Кентау көшелерінен де су ағып өтетін болады. Нәтижесінде Кентау қаласы жасыл желегін сақтайды, әрі тұрғындарға жайлы орта қалыптасады. Проекта является система водопонижения в городе Кентау. Бұл жоба Кентау қаласында судың көтерілуіне байланысты жасалып отыр. Біздің білетініміздей, шахталарда жерасты суы көтеріліп, қалаға қауіп төндіріп жатқаны. Бұл мәселені шешу мақсатында жаңа жоспар жасалып, жұмыстар жүргізілетін болады. Сонымен бірге артық суды Қосқорған су қоймасына жіберіп, одан әрі толықтыра түсу жоспарланған. Кентаудағы Мырғалымсай кен орнында шахталық су өтпе және дренаждар салынады. Қондырғылар 115-130 метр тереңдікке дейін орнатылмақ. Жобаның бірінші кезеңі сараптамашылардың оң бағасын алған, жақында жүзеге асады деген жоспар бар. Өмірзақ Шөкеев бұл жобаның маңыздылығына тоқталып, Кентау қаласының әкіміне және құрылысқа жауапты басшыларға тапсырмалар берді.